кеш құрметті менің каналымның тұрақты оқырмандары және қонақтары бүгін ағылшын тіліндегі сабақтарымызды ары қарай жалғастырамыз 86-шы сабақ бүгінгі сабақты мен жалғаулықтар тақырыбына яғни конjtin тақырыбына арнағым келді сонымен кеттік <coughs> мына ә, сөйлемдерге назар аударайық өзіміздің қазақ тілде иә мен үйге келдім мен кеш келдім сүйікті сериалымның жаңа сериясын көре алмадым бір қарасаңыз бәрі жақсы сияқты бірақ бір жағынан екінші жағынан бұл сөйлемдер үзік үзік болып ә, сондай жақты ә, бір бір ізді бір бірімен жалғанған мағына беріп тұрған жоқ иә ал енді біз бұларды жалғаулықтар арқылы жалғап осы бірнеше қарапайым сөйлемнен бір құрмалас сөйлем жасасақ ол анағұрлым жатық естіледі иә мысалы үшін мен үйге келдім бірақ кеш келдім сондықтан сүйікті сериалымның жаңа сериясын көре алмадым бұл бірінші нұсқа екінші нұсқасы мен үйге кеш келгендіктен сүйікті сериалымның жаңа сериясын көре алмадым ары қарай кеттік <coughs> енді осы сөйлемдерді ағылшын тіліне аударып көрейік мен үйге кеш келдім бірақ кеш келдім. мен үйге келдім бірақ кеш келдім сондықтан сүйікті сериалымның жаңа сериясын көре алмадым i came home but i came late that is why i missed the new episode of my favorite television series окей okay? мына um, жерде де сіздер жағалықтар тақырыбын түсінсін деп мен әдейлеп осылайша бөліп ә, екі жалғаулықты көрсеткім келді иә ағылшын тілінде біріншісі бұл бат бірақ деген келесі сондықтан деген сөз that is why иә түсінікті жоғарыдағы қазақ тіліндегі сөйлемнің аудармасы төмендегі ағылшын тілінде тұр назар аударатынымыз екі жалғаулық қостық бірі қарсылықты жалғаулық е, бат деген екіншісі себеп салдардың салдарлық жалғаулығы that is why ары қарай келесі осы сөйлемнің келесі нұсқасы мен үйге кеш келгендіктен сүйікті сериалымның жаңа сериясын көре алмадым ағылшын түрі былай болады because i came home late i missed the new episode of my favorite tv series. Okay? Ә, Ағылсын ағылшын тілінде сөйлемді because яғни себебі деген жалғаулықтан бастауға болады иә ал ә, қазақ тіліндегі сөйлемнің жаңағы құралу ә, тәртібі басқаша оны көріп тұрсыз иә үстіңгі сөйлеммен салыстырмалы түрде ары қарай Сон мен сонымен жаңа айтып өткенімдей ағылшын тілінде де басқа тілдер сияқты жалғаулықтар бар және олар әртүрлі мақсатта қолданылады иә сол қолданылатын мақсатқа қарай олар әр түрлі ә, олардың аттары бар иә мысалы үшін себеп салдар ыңғайластық қарсылықты шартты және тағы басқа қазір сіздердің алдарыңызда ағылшын тіліндегі ең қарапайым жалғаулықтар бірінші жалғаулық and иә бұл сіздерге таңсық емес бұрыннан білесіздер бір айтайын дегенім осы энд ә, деген жалғаулықты кейбір адамдар энда дейді н д деп бөлмейміз эн емес эnd д естілер естілмес энд тіпті кейде естілмейді анау бір атақты магазин бар ғой йч ә, деген соны көп адамдар Әйчендем дейді h, деген, h ол йh емес h н мына жерде де деген жалғаулық бұл және сонымен қатар Ә, мен бен пен деп аударылады иә де? мысалы үшін марат and арман went fishing марат пен арман балық аулауға кетті tomorrow we will go downtown or stay at home келесі жағлаулық or, не немесе деген сөз и сіздерге таңсық емес деп ойлаймын ә, яғни даунтаун қаланың орталығы ертең біз қалаға шығамыз яғни орталыққа барамыз немесе үйде қаламыз деген сөз иә tomorrow we will go downtown or stay at home келесі жалғаулығымыз <coughs> келесі сөйлемде so жал, жал, жалғаулығы жалға тұр сондықтан деп аударылуы мүмкін кейде аударылмауы мүмкін жалғаулықтар мағынасына қарай контекстке қарай көреміз иә yeah? келесі жалғаулығымыз and, сонымен i felt tired so decided to stop working and relax with a cup of tea. мен шаршадым сондықтан жұмысымды тоқтатып бір шыны шай ішіп демалуды ұйғардым деген сөз мына жерде әнд дегенді біз аударған жоқпыз яғни бұл не дегенді білдіреді Құл, келесі бұл кей жағдайда ағылшын тіліндегі жалғаулықтардың қазақ тіліне тура солай аударылмайтынын білдіредім енді келесі we rushed to the bus station, but we were too late бұл жерде but, аударылуда аударылмауы мүмкін бе қазір варианттарын қарастырып көрейік иә we rushed to the bus station but we were too late біз жаңағы автобус аялдамасына қаншама асыққанмен кешігіп қалдық деген сөз е бат бірақ дегенде айтпай аударуға болады е біз автобус аялдамасына қанша асықсақ та кешіктік деген сөз немесе біз автобус аялдамасына соншама асықтық бірақ кеш қалдық деп те айтуға болады бірақ бірақсыз аударған анағұрлым құлаққа жатық естіледі е жаңағы көкпен жазылған сөйлемді мен сіздерге айттым енді осы ы осыған байланысты бір мысалды қарастырайық i came home and started cooking dinner мен үйге келдім және кешкі тамақты жасай бастадым деп айтпаймыз иә мен үйге келе сала кешкі тамақты жасауға кірістім деп айтамыз иә мен үйге келе салысымен кешкі тамақты жасауға кірістім міне аударылмайтын кезі ағылшын тілінде міндетті түрде керек бірақ қазақ тіліне аудармаймыз келесі сөйлем we like reading the same book and discussing the plot once in a while we like reading the same book reading the same book бір кітапты оқу and discussing the plot once and while once in a while анда санда кейде деген сөз е? біз бір кітапты оқып анда санда оның мазмұнын талқылағанды жақсы көреміз деген сөз we like reading the same book and discussing the plot once in a while жақсы ма бұл жерде де эn жалғаулығы аударылған жоқ келесі так да, келесіміз бізде қайда қалды так да. сонымен бүгінгі сабағымыз осымен тамам. бүгін мен сіздерді ағылшын тіліндегі оңай жалғаулықтармен таныстырдым келесі сабағымызда күрделі жалғаулықтарды аламыз сонымен ә, осы оңай жалғаулықтарды пайдаланып сөйлем құрап пікірге жазыңыздар каналға ә, жазылуды ұмытпаңыздар ұнап жатса лайк басуды лүпіл басуды ұмытпаймыз келесі кездескенше сау болыңыздар